Орталық коммуникациялар қызметінен экзитпул жариялаған президенттік сайлау нәтижесі Қазақстан аумағына жаппай тарады. Ал астаналықтар соңғы ақпаратты Қазмедиа орталығының мониторлары арқылы тыңдауға мүмкіндік алды. Ғимарат алдына 300-ден аса адам жиналды. Олардың қатарында танымал журналистер мен қоғам қайраткерлері және Қазмедиа орталығының қызметкерлері де бар. Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі аталған кезде бірден флешмоб ұйымдастырылды. Осы сәтте мұнда зиялы қауым өкілдері мен сенат депутаттары да келді. Қатысушылар елбасы басының женгісін айшықтай, егемендігімізбен егіз оғым атанған сөздерді айтып, би биледі. Қолдарына жарық шамдарын алғандар таңдау белгісі болып сапқа тұрды. Айта кету керек, мұндай акция еліміздің түкпір-түкпірінде өтті. Президент сайлауындағы Нұрсұлтан Назарбаевтың женгісін отандастарымыз қуанышпен қабылдады.